Арт-экспо Нью-Йорк ақшта өтіп жатқан бүкіл әлемдік көрменің 40 жылдық мерейтойына жерлесіміз Қазақстан Республикасы суретшілер одағының мүшесі Камила Жапалова қатысып жатыр. Суретші сонау Каспий теңізінен тынық мұхитын асып Қазақтың сурет өнерін мәдениетін бүкіл әлемге таныстыруда. Бұл көрменің мақсаты әлемдегі ең талантты өнер қаймақтарының басын қосып олардың өнерін шыңдауға жол ашу. Көрменің бірінші күні өнертанушылар, музей, галерея басшылары, коллекционерлер, дилерлер суретшілердің деңгейін анықтап ұнаған жұмыстарын сатып алды. Ал шараның екінші күні көрменің мерекелік ашылу салтанаты өтті. Көрме 5 күнге дейін жалғасады. Айта кетейік, көрмеге биыл 200 елден 3000-ға жуық іріктелген ең мықты суретшілер қатысуда. Мұнда қойылған жұмыстардың барлығы құнды жәдігерлер. Кең ауқымды шара шабытымның одан әрі шарықтауына серпін берді. Көрмеден мол шығармашылық азық жинадым, дейді суретші Камила Жапалова. Әр суретшінің арманы. Өйткені бұл жерге келіп, мынандай көрме жаса өте қиын, әркімге қиын түседі. Енді биылғы жылы осы Қазақстаннан суретшілердің ішінен тек мен қатысып отырмын. Әрине ол үлкен жетістік мен үшін. Алға қарай ұмтылуым керек, өзімді шынықтыруым керек, өзіме жаңағыдай тәжірибе жинауым керек деп ойлаймын. Енді бұл жерге келгенім сол мақсатта.